Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Лукмар Буларов мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқы ассамблеясының бірлік жасампаздық өрлеу атты 33-ші сессиясында берген тапсырмасына орай Қарағанды облысында біртұтас қоғам келісім және сенім арнайы жобасын белсенді түрде жүзеге асырып келеді. Осы орайда Қарағанды облысына сапармен келді. Толығырақ жанрсінде толағысы тарқатады. Жобаның идеологиясы жалпы ұлттық құндылықтарға негізделсе, ал мақсаты қоғамда сенім мәдениетін қалыптастыру. Лукман Буларов мемлекеттік қызметкерлермен, денсаулық сақтау мекемелерінің жұмыспен қамту және халыққа қызмет көрсету орталықтарының өкілдерімен кездесті. Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының өкілдерімен және этномәдени бірлестіктердің жетекшілерімен бірге бірқатар кездесу мен семинар-тренинг өткізді. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының өкілі Руслан Тоқатов барлық қатысушыларға түрлі психологиялық, логикалық тұрғыдан тренинг өткізді. Онда ата заңды бұзбау, ұлттық құндылықтардан аттамау, жемқорлықсыз қоғам сынды мәселелер көтерілді. Қоғамдағы келісім жалпы сенім мәселесіне арналады. Яғни Қазақстан Республикасында бәріміз білетіндей 100-ден астам ұлт бар, 18 конфессия бар діни. Солардың арасындағы ең үлкен бір алға апаратын мәселелердің бірі бұл жаңағы тату тәттілік, халықтардың арасындағы достық деген сияқты мәселе бұл үлкен бір маңызды шаралардың бірі болып есептеледі. Лукман Буларов мемлекет пен қоғам арасындағы сенім мәдениетін қоғамдағы бірлік пен келісімді нығайтуға баса назар аудару керектігіне тоқталды. Адал азамат ұғымына сай болу ұсақ түйектілік пен кішкентай мәселелерден басталатын атап өтіп, халыққа қызмет көрсетуге күнделікті атсалысып жүрген мемлекет қызметкерлерін азаматтармен қарым-қатынаста барынша байыпты болуға, әрбір өтінішке мұқият қарап, сұраулар барысында туындаған мәселені шешуге, болмаса шешу алгоритмін ұсынуға шақырды. Сегодня біздің қоғамда негізгі біртұтас қоғамның басты қағидаттары сенім қалыптастыру, ұлттық құндылықтарды негізге ала отырып, мемлекеттің тұтастығын сақтау. Ол дегеніміз бейбітшілігіміз бен тәуелсіздігіміз. Семинар-тренингке қоғамдық келісімді нығайту мәселелері, Қазақстан халқы ассамблеясының 33-ші сессиясының басымдықтары, Қазақстан халқы ассамблеясының отырысындағы көтерілген өзекті мәселелер де талқыланып, ұсыныстар айтылды. Қарағанды облысында біртұтас қоғам, келісім және сенім жобасы қанатқақты режимде жүзеге асырылып жатыр. Оны барлық өңірлерге тарату жоспарланып отыр. Нұрасим Ахан, Жаннұр Сүндетұллақызы, Жайнат Жақсыбаев, Роман Капулов, Сарыарқа телеарнасы.